Данагүл Аралбаевна, қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі жаңа сабақтың тақырыбы әке балаға сыншы. Жаңа сабаққа берілген оқу мақсаты: мәтіндегі негізгі және қосымша ақпаратты түсіну, анықтау, оқылым және тыңдалым материалдары бойынша негізгі ақпараттарды сақтай отырып, жинақы мәтін жазу. Ендеше балалар, жаңа сабаққа ойысу үшін ой қозғау сұрақтарына жауап бере отырайық. Берілген суреттер бойынша ой қозғап, өздерің білетін мәліметтерді ортаға салыңдар. Әрине, өте дұрыс айтасыздар. Бірінші суретте Асанәлі Әшімұлы Әшімов 1917 жылы 8 мамырда Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жайылмада дүниеге келген. Кеңестік және қазақстандық кино және театр актері, кино және театр режиссері, театр педагогы, профессор. 1976 жылы Қазақ КСР халық әртісі, 1980 жылы КСР халық әртісі атағын алды. Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығының лауреаты болып 1973 жылы, ал 1974 жылы КСР мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанды. Қазақстан театрлар ассоциациясының президенті, Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының көркемдік жетекшісі. Екінші суретте бейнеленген Сағи Асанәліұлы Әшімов 1961 жылы 18 шілдеде Алматы қаласында дүниеге келіп, 1999 жылы 18 қазанда Алматыда дүниеден өтті. Актер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлық иегері, Байұлы тайпасының Шеркеш руынан шыққан, Алматы театр және кино институтын бітірген. Кинодағы ең алғашқы рөлі «Өз дәніңді өсір» фильміндегі қалам. Сонымен қатар Сағи Әшімов Шоқанның да рөлін сомдаған болатын. Үшінші суретте бейнеленген Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов, шын есімі Мұхаммед Ханафия, 1835 жылы Қостанай облысы Сарыкөл ауданы Құсмұрын жерінде дүниеге келіп, 1865 жылы 10 сәуірде Көшентоған, яғни Жетісуда дүниеден өтті. Қазақтың ұлы ғалымы, 19 ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда туған демократтық, ағартушылық мәдениеттің тұңғыш өкілдерінің бірі. Шығыстанушы, тарихшы, фольклоршы, этнограф, географ, ағартушы. Әжесі бала күнінен Шоқаным деп еркелетіп, айтуымен Шоқан аталып кеткен. Ендеше балалар, сіздердің оқулықтарыңызда оқылым мәтіні берілген. Т кесесі әдісін пайдаланып, оқылым мәтінінен негізгі және қосымша ақпараттарды анықтаңыздар. Дескриптор негізгі және қосымша ақпараттарды анықтайды. Қалыптастырушы бағалау, комплименттер, жаңбыры әдісі. Оқылым мәтініне байланысты сіздерге ой түрткі сұрақтарын қоя отырайын. Бірінші, Асанәлі Әшімов туралы не білдіңдер? Ол қандай рөлдерді сомдаған? Сағи Әшімов туралы не білдіңдер? Ол қандай фильмдерге түскен? Сағи режиссер әкесінің сенімінен шыға алды ма? Мәтіннен Сағидың бойындағы қандай қасиеттерді байқадыңдар? Екінші тапсырма. Мұқағали Мақатаевтың әке туралы өлеңін тыңдаңдар. Оқылым және тыңдалым материалдары бойынша негізгі ақпараттарды сақтай отырып, жинақы мәтін жазыңдар. Әке, сенің жасыңнан асып барам. Кезі келгенде тасып талам. Кезі келгенде жасып қалам. Мұны өмірге бәрібір ғашық балам. Құралақан емеспін қуаныштан, қуаныштар алдымда құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен, өмір сүріп келеді тірі арыстан. Өкінбе, әке, отың бар сөнбейтұғын. Ол мәңгілік жанады көрмейтінім. Ұрпағың бар, ел менен ер намысын. Тірі тұрса, қолынан бермейтұғын. Ендеше балалар, қос сақина әдісі арқылы тыңдалым және оқылым мәтініндегі негізгі ақпараттарды жазыңдар. Оқылым мәтініндегі негізгі ақпараттарды, тыңдалым мәтініндегі негізгі ақпараттарды іріктеп, бүгінгі сабаққа байланысты жинақы мәтін жазыңыздар.
дескриптор оқылым және тыңдалым материалдары бойынша негізгі ақпараттарды іріктейді, жинақы мәтін жазады. Қалыптастырушы бағалау, жапондық бағалау әдісі. Кері байланыс, тамаша идеялар әдісі. Мен үшін бүгінгі сабақтағы жаңа бір нәрсе, маған ұнаған екі нәрсе. Қош, сау болыңыздар.